Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Қарағанды қаласы әкімшілігі ұлттық отбасы күнінде үлгілі жанұяларды аралады. Қаламызда тағы да полиция қызметкері адам өліміне себепкер болды. Футболдан ел біріншілігінің 25-ші турының орталық ойындарында қазақ аяқ добының мықтылары Шахтер мен Ақтөбе кездесті. Қарағанды қаласы әкімшілігі ұлттық отбасы күнінде үлгілі жанұяларды аралады. Сонымен қатар шара аясында ұлт болашағы ұлағатты отбасы атты байқау ұйымдастырылды. Жеңімпаз отбасыларға бағалы сыйлықтар тапсырылды. Қала әкімшілігінің қызметкерлері балаларды олимпиаданың қосымша сапына дайындайтын спорт мектебінің бапкері Валерий Иванишканың шаңырағында болды. Бүкіл үй іші мен салауатты өмір салтын сақтайтын жанұяға әкімшілік өкілдері теледидар табыстады. Менің бірінші дайындаған спортшыларым 1971 жылы жарыстарға қатысты. Содан бері балаларды жеңіл атлетикаға жаттықтырып келемін. Жұбайым одақ чемпионы, балам Қазақстанның спорт шебері. Екеуінің жақсы атлет болуына менің де үлесім бар. Сіздерге елеп келіп жатқандарыңызға көп рахмет. Еліміз тыныш болып, бәріңізде бақытты отбасы болыңыздар. Ұлттық отбасы күніне орай үлгілі отбасылардың байқауы болып өтті. Жанұялар жарысына қатысушылар екі кезең бойынша сұрыпталды. Сайысқа жалпы 24 отбасы қатысты. Екінші кезеңге 11-і іріктеліп шықты. Онда еліміздің ұлттық қасиеттерін сақтау, жанұя мүшелерінің елімізге жасап жатқан абыройлы еңбегі, өнері, түрлі ерекшеліктері ескерілген. Қарағанды қаласында біз үлкен конкурс жарияладық. Бұл конкурс бір ай бойы жүзеге асты. Ендігі біздің мақсатымыз бүгін осы конкурсанттарды марапаттау. Қорытынды сайыста жас отбасы, күміс отбасы, алтын отбасы сияқты номинациялар бойынша жүлде тағайындалды. 42 жыл бұрын отасып ордалы шаңыраққа айналған Аманжол ақсақал мен Бәтима апаның отбасы алтын отбасы бойынша бірінші орынды иеленді. Біздің отасқанымызға 42 жыл болды. Мен өзі Қатардағы зейнеткермін. Отбасымыздағы немерелерімізді, шөберелерімізді патриоттық тәрбиелеп, әрбір ата-ананың міндеті. Шараның негізгі мақсаты әр отбасы балаларын патриоттыққа, елін жерін сүюге, қазақы үлгіде тәрбиелеуге ықпал жасау. Сонда еліміздің іргесі нығая түспек дейді ұйымдастырушылар. Жаңабек Наров, Айдын Жақан, Асылхан Амантаев, бірінші Қараған телеарнасы. Тағы да отбасы күніне орай Шахтер стадионында эстафета өтті. Жарыста 11 жанұя бағын сынады. Әр топқа бірнеше кезеңнен тұратын бағдарламалар әзірленген. Сайыстың қорытындысы бойынша жеңімпаздар грамоталармен марапатталды. Мұнда баламен бірге жүгіріп, секіріп, доблақтырған ата-аналар салауатты өмір салтын насихаттауға жиналған. Олардың қатарында Баубековтер жанұясы бар. Бұл күні Даниярдың ата-анасы жұмыстағы қар баласы сәттерін уақытша сырып қойып, баласымен иық тірестіріп, отбасылық сайысқа қатысуға арнайы келген. Олар бүгін жеңістен дәмелі. Он жаса Даниярға әсіресе кішкентай допты шелекке түсіру бағдарламасы ұнапты. Біз бірінші болып келе жатырмыз. Осында конкурстар көп болсын. Бізге өте ұнап жатыр. Қалалық спорт басқармасы аталмыш сайысқа аула клубының мүшелерін шақырған көрінеді. 11 отбасы мереке күні дене шынықтырып бір серпіліп қалды дейді олар. Проводится здесь на стадионе Шахтер. Аула клубтары арасында түрлі жарыстар өтеді. Бұл отбасы эстафетасы болғандықтан әкем, анам және мен деп атадық. Менің ойымша бұл жастарды қоғамдық жұмыстарға атсалысуға үлкен септігін тигізеді. Сайыс соңында жеңімпаздарға сыйлықтар таратылды. Игі шара келесі жылы да әдеттегі сүрлеуден жаңылмай өткізілуі жоспарлануда. Гүлнәзия Мирханқызы, Қайрат Рашитов, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысы әкімшілігінде облыс әкімі және сала басшылары орман және аң шаруашылығы фитосанитарлық тазалық мәселелерін талқылады. Аталмыш шара бойынша жұмыстар жасалып жатқанмен табиғатты қорғаудағы немқұрайлылық әлі де толастамай тұр. Осы және басқа да мәселелер актив жиналысында қарастырылды. Қарағанды облысында орман және аң шаруашылығы инспекциясы табиғат аясындағы арнайы белгіленген өсімдік және аңдарды қатаң бақылауда. Биылғы жылы орман шаруашылығына 75 тексеру өткізілген. Облыста республикалық дәрежеде мемлекет қамқорлығына алынған Ұлытау және Ұлытау арғанаты табиғи бағы бар. Жалпы облыста 34 миллион гектарға тарта орман алқабы бар. Оларда сирек кездесетін аң құстар тіршілік етіп, өсімдіктер өседі. Қазірде жобамен 800-ның айналасында киік қорғауға алынған. Шара барысында анықталғандай, жоғалып бара жатқан аңдарды, киіктерді аулау, орман алқабының өртенуі жиілеуде.
Көрсеткіш бойынша орман алқабының өртенуі жылдан жылға өсіп келеді. Былтыр 18 іс тіркелсе, биыл 26-ға жеткен. Оныңда бір жолдарын табуға болатын шығар. Сондай-ақ арнайы нысандарда өсетін сирек кездесетін өсімдіктерді сыртқа әсер мен аурудан сақтау да заман талабы. Оған қоса мал тұқымын асылдандыру, егістік алқаптарды шегіртке мен колорад қоңыздарынан қорғау бойынша алдағы уақытта ауқымды шаралар атқаруға жет. Облыс әкімі сала басшыларына аталған істер бойынша тапсырмалар беріп, келеңсіздіктердің алдын алуды атап өтті. Жаңабек Наров, Айдын Жақан, Асылхан Амантаев, бірінші қараған телеарнасы. Қаламызда тағы да полиция қызметкері адам өліміне себепкер болды. Тәртіп сақшысы көшені белгіленбеген тұстан кесіп өтпек болған азаматты көлігімен қағып кеткен. Алған жарақаттарынан ер адам оқиға орнында көз жұмды. Бір адамның өліміне соқтырған жол көлігі апаты қаланың Степной ықшам ауданында болған. 1959 жылға ер адамды жеңіл көлік жүргізушісі жаяулар өткелі жоқ жерде қаққан. Қатты соққыдан қанды ісік пайда болған азамат оқиға орнында жан тапсырды. Ал адамды қағып кеткен жүргізуші осыдан жартай бұрын мас күйінде көлігімен қызды қаққан Жансерік Әбдірахмановтың тікелей қарамағында жұмыс істейтіні анықталды. Оңтүстік шығыс полициясы бөлімінің 23 жастағы қызметкері екен. Жекеменшік көлігімен келе жатқан полиция қызметкері кенеттен жол бетіне жүгіріп шыққан 55 жасар жаяу жүргіншіні қағып кетті. Сол жерде көліктің басқаруында болған полиция қызметкері жедел жәрдем шақырды. Өкінішке орай ер адам оқиға орнында көз жұмды. Қазіргі таңда қылмыстық іс қозғалып, тиісті сараптамалар тағайындалды. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, біздің арнамен бірге болыңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет. Эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию – это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки «Галвин» и «Галтек» не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль «Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. Жаңалықтарымыз одан әрі жалғастырамыз. Қарағанды облыстық әкімшілігінде күз айларындағы абаттандыру, санитарлық тазалық және елді мекендер мен қаламызды жасылдандыру мәселелер қарастырылды. Жиынға облыс әкімі, әкімшілік қызметкерлері, сала басшылары қатысты. Сала басшыларының айтуынша, биыл абаттандыруға мекемелер мен оқу орындарынан 470 адам жұмылдырылған. Қоқыс жәшіктері жетіспеушілігі және қоқыс тасу мәселелері шешілуде. Қарағанды қаласының тазалығына байланысты электронды карта жұмыс істейді. Ауаны ластайтын химиялық қоқыстар болса, кез келген адам сол электронды жүйе арқылы хабарласуға болады. Алайда аймақ басшысы қала тазалығына қатысты бірқатар сын айтып тапсырмалар берді. Қандай да бір қаламыз таза болатын шара қолданыңыздар. Қаланың санитарлық және экологиялық тазалығы өте төмен. Тәртіпті қадағалаушылар рейд өткізіп керек болса айып салсын. Пәтер иелері кооперативі, жеке меншіктегі мекемелер тазалықты қадағалауға күш салу қажет. Әрбір аймақта абаттандыруға байланысты күнтізбелік жоспар жасалынсын. Таза бейсенбі шарасы ұйымдастырылсын. Қарағанды жарық энергия таратушы компаниясы өткізген жазғы энергиясы граффити байқауының талантты жастар ауладағы трансформатор станцияларына өз туындыларын салып жарысты. Ерекше өнер иелерінің қиялына ерік беретін бұл шара осымен 4-ші жыл ұйымдастырылды. Онда ең үздік деп танылған граффити иелері ақшалай сыйлықтармен марапатталды.
Энергетиктер акцияны қаламыздың 80 жылдығына арнады. Сайысты ұйымдастырушылар суретшілерге трансформатор станцияларының сырттарына сурет салуға ұсыныс жасаған еді. Биылғы жылғы байқауға 30 суретші қатысып, бақтарын сынады. Олардың еңбектерін бағалап, қолдау білдірген Еуразия, Сбербанк, Билайн компаниялар өкілдері шараны ұйымдастырған Қараған жарық компаниясы ұжымына алғыстарын білдірді. Бұл жарыс қала көркіне сән қосты десек болады. Осындай ауқымды шараны ұйымдастыруда дәстүрге айналдырған Қарағанды жарық компаниясына алғысымыз шексіз. Жылда үздік туындылар қатары көбейіп келеді. Өнерлі жастардың еңбегін әркез бағалауға дайынбыз. Қаламызда 50-ге жоқ граффити суретшілері бар. Олардың өнерін бағалау үшін жергілікті энергия беруші компания осымен 4-ші жыл байқау өткізіп келеді. Олар дарынды жастардың қиялына қанат бітіру үшін зор мүмкіндік екенін айтады. Бұл шараға қала әкімі Нұрлан Әубәкіров те қатысты. Шаһар басшысы граффити үлгідегі сайыста үздік үштіктен көрінген озық туынды иелерін құттықтап, ақшалай сыйлықтар табыстады. Жазғы энергия байқауына қатысушылардың барлығы дерлік өнерлі, әрқайсының бір ерекшеліктері бар. Бұл жастардың аулада бос сенделіп жүргендеріне қарағанда шығармашылықтарын арттыруға мүмкіндік береді. Қалада көріктене түсіп, суретшілер де өз туындыларын жаңа көзқараспен аша түседі. Жазғы энергия байқауында барлық райтерлер ақшалай сыйлықтарға ие болды. Қаламыздың бокстан қос чемпионы Серік Сәпиев пен Геннадий Головкиндердің суретін салған алматылық жігіттер екінші орыннан көрінді. Кривогуза көшесінде орналасқан трансформаторлардың бірінде өз туындысын айшықтай білген Айдар Мұңайтпасов гран-приге ие болды. Оның граффити өнерімен шұғылданып жүргеніне бірнеше жыл болған екен. Әрине жеңісім үшін қуаныштымын. Бұлай сурет салудың оңай еместігін осы салда жүргендер жақсы біледі деп ойлаймын. Жай қағазға сыйдыра алмағанды үлкен қабырғаға салу, өз ойында айнытпай түсіру ұшқырлықты талап етеді. Ал осы еңбегімізді бағалап, қаржылай да, бояу баллондарын беріп те көмектесіп жатқан барша мекеме өкілдеріне тек алғыстан басқа айтарымыз жоқ. Сөйтіп 1 тамыздан 7 қыркүйек аралығын қамтыған жазғы энергия байқауы өз мәресіне жетті. Қарағанды жарық компаниясы өкілдерінің айтуынша аталмыш шараны келер жылда жаңаша қарқынмен атап өтпек. Мақсат Бисенаев, Шалқар Алтынбеков, Асылхан Амантаев, 1 Қараған, телеарнасы. Нұр Отан партиясы кеңсесінде еңбек дау дамайларын шешуде медиацияны практикалық қолдану тақырыбында жиын өткізілді. Жұмыскер мен жұмыс беруші арасындағы алауыздықты құрықтауға бағытталған шараға облыс көлеміндегі мемлекеттік органдар мен кәсіподақ ұйымдары қатысты. Олар семинар-тренинг өткізіп тақырыпта жан-жақты талқылады. Бұл шараны облысымыздың ішкі саясат басқармасы мен медиация және құқық орталығы бірлесіп өткізді. 2011 жылы 28 қаңтарда елімізде медиация туралы заң қабылданған болатын. Соның нәтижесінде өзара дауласқан адамдарды бітімгершілікке шақыруға мүмкіндіктер пайда болды. Қазір осы мақсатта аймағымызда жан-жақты насихаттау жұмыстары жүргізілуде. По заказу управления. Медиация жөнінде әлі де болса білмейтіндер жетерлік. Қазіргі таңда екі жақты келісімге шақыруда көптеген істер оң нәтиже беріп жатыр. Алайда шешімді тез қабылдауда осы салада көп жұмыстар атқарсақ уақыт аралығынан да ұтымды болады. Шыны керек қарапайым халық пен шалғай аудандарда тұратын отбасылар медиацияның жұмысын біле бермейді. Тіпті болмашы жайтпен сотқа арызданып шешімін бірнеше ай күтуге мәжбүр болып жатады. Осындай олқылықтардың алдын алуға бағытталған шараға Қарқаралы, Осакаров аудандарынан да мамандар қатысып, ой елегінде жүрген пікірлерін ортаға салды. Бүгінгі күні өтіп жатқан медиацияны практикалық түрде қолдану тақырыбындағы семинар ол алғашқы тамыз айында өткен теориялық семинардың жалғасы. Осындай семинарға осы кездің тақырыбына сай келеді. Мемлекеттік қызметшілерді осы күні осындай медиацияның тәсілдерін жұмыста қолдануға көп тиімін тигізіп жатыр. Медиацияға заңгерлік білімі бар, денсаулығында ақау жоқ тұлғалар ғана оқуға тіркелсе, кәсіпқой емес медиацияға жасы 40-тан асқан сөз өтім тұлғалар ғана тіркеле алмақ. Осындай оқулардың арқасында халықтың даудамайын шеше алатын медиаторлардың саны көбейсе, халық арасында бір ауыздылыққа басымдық болады дейді ұйымдастырушылар. Мақсат Бисенаев, Шалқар Алтынбеков, Асылхан Амантаев, 1 Қараған, телеарнасы. Біз Қазақстанның болашағымыз. Дәл осындай атаумен отбасы күніне орай 2-ші қалалық жас отбасылар форумы өтті. Онда нұротандықтар мен психолог мамандар жастардың өмірге деген көзқарасын тыңдап, заманауи ата-аналардың бірқатарын талқылады. Қайыржан Жақыповтың жасы 30-да болса да отбасылық өмірге ерте араласқанын айтады. Жұбайымен студент күндерінде танысып, достықтары сезімге ұласыпты. Бірге отасқан 8 жылында өмірдің ащысында, тұщысында бірге көріп келеміз дейді. Үш жұртқа бірдей қарап, қарым-қатынасты түсіністікпен салыстырады. Мамам мен жолдасым екеуі келін мен ене сияқты емес, қыз бен шешесі сияқты. Екеуі бір-бірін жақсы көреді, сыйлайды, түсінеді.
қанжып деген сөзді біз енді кісілер айтқанда ғана есімізге кетеді. Абылай айтқанда үш отбасымызды өзіміздің туған отбасы сияқтымыз. Мұнда Жақыптар отбасынан бөлек қаламыздың 30-ға тарта үлгілі отбасылары келген. Әрқайсысы заманауи ана қандай болу керек, әкенің отбасындағы рөлі секілді тақырыпта пікір алмасып, бір-бірінен тәжірибе алып жатты. Что мама должна быть мобильной, она должна успевать везде, во всем, быть всегда первой. И, знаете, я как педагог вот современные мультфильмы не смотрю, но стала смотреть, потому что дети, они вот смотрят, и как бы мы должны быть на одной волне. Форумға қатысқан қала әкімінің орынбасары Ирина Любарская отбасын сақтаудың басты кілті жылдамдықта дейді. Ер азаматтың қалауын орындау әр әйелдің қолынан келсе де, екі жас әр істі бірге шешуі тиіс деген кеңес берді. Жанияны ер азамат басқарса, оның мойны әйел. Сондықтан да әйел ақылды болса, білімді ұрпақ тәрбиелейміз. Осы форумды пайдаланып, барша отырған нәзік жандыларға сәттілік тілеймін. Қазақстанның болашағы сіздер тәрбиелейтін ұрпақ. Қоғамда жастардың ажырасуы көбейген сайын жетім балалар саны артып отыр. Психологтар оны екі жастың бір-бірін түсінбеушілігінен деп тұжырымдайды. Ал оның зардабын бала көретін баса айтты. Дәл осындай форумдар адам бойына рухани ләззат қана емес, мағыналы кеңестер де береді деп тарасты жас отбасылар. Гүлназия Мирханқызы, Айдын Жахан, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахтинскта төрт аяқты жануарларды жегіп жарысу сайысы өтті. Байқау бірнеше номинациядан тұрды. Драйленд атты иттердің сайысына қатысқан үміткерлердің саны 20-дан асты. Шахтинск қаласында өткен көрмеде ит төресі тазыларда бағын сынады. Аңшылыққа шығатын басар есімді иті Сұрыптау елді мекенінен келген. Бойының ұзындығы 25 сантиметр төрт аяқтың еншісінде көрмеге қатысқан үшін жеңіп алған бірнеше медалі бар көрінеді. Ал енді ана выставкаларға онда постоянно қалмаймын. Лидер Рид, Кинополь, Фортуна дейді, осы нелердің бәрінде қатысам. Енді 21-20 күні Астанаға барамыз, Астанада выставкаларға. Бұл иттер арасында өтіп тұрған бірінші сайыс емес. Қаңтар айының басында осындай іспеттес Шахтинск қаласында өткен болатын. Драйленд атты байқауының екінші кезеңіне 20-ға жуық асыл тұқымды ит қатысты. Олардың көбі Теміртау, Абай, Қарағанды қаласынан келгендер. Ұйымдастырушылар сайыс ережелері айтарлықтай қатаң болған жоқ дейді. Өйткені төрт аяқты қатысушылар тек 100-200 метр қашықтықта жүгіруден сынға түсті. Байқау ережесі бойынша ит велосипедті жегіп алып, 1000 метр жерге дейін тарту керек. Әдетте сайыстың шарты қатаң болу керек, бірақ біз оларды жеңілдеттік. Ол кейбір қажетті құрал-жабдықтардың болмағанымен байланысты. Байқау жеңімпаздары әр номинация бойынша кубоктар мен сертификатқа және итке қажетті заттарға ие болды. Ал ұйымдастырушылар шараны неғұрлым жиі өткізетініне сендірді. Мейрамгүл Салқынбаева, Шалқар Алтынбеков, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Футболдан ел біріншілігінің 25 турының орталық кездесуінде қазақ аяқ добының мықтылары Шахтер мен Ақтөбе кездесіп, ойын қорытындысы бірде-бір есебімен тең аяқталды. Есепті бірінші болып Ақтөбе футбол клубының капитаны Марат Хайруллин ашса, ойынның соңғы минуттарында Андрей Финонченко есепті теңестіріп, премьер-лигадағы 100-ші голын тойлады. Қос команда ойынның бірінші минутынан бастап, алма кезек шабуылдарға кірісті. Шахтерліктер сапынан Тапшагиш пен Вичустардың 100%-дық мүмкіндіктері болғанымен, кеншілер командасының аяқ доп шеберлері ұлттық құраманың негізгі қақпашысы Андрей Сидельниктан айлаларын асыра алмады. Айта кету керек, бұл кездесуде Төреш Антонов қос команданың футболшыларына 8 сары қағаз көрсетіп, ойынның 80-ші минутында Шахтердің шабуылшысы Михрет Тапшагишті алаңнан қуды. Екі команда шабуылдаушы футбол ойнағанымен, ойындағы есеп екінші таймның соңына қарай ғана ашылды. Шахтерліктердің айып алаңындағы қарбалас сәтті оңтайлы пайдаланған ақтөбеліктердің 13 нөмірі Марат Хайруллин есепті ашып, командасын алға шығарды. Егер бұл кездесуде Виктор Кумыковтың шәкірттері жеңіліс тапса, ел біріншілігіндегі жүлделі орындарға қол жеткізу қиынға түсер еді. Сондықтан бір ойыншыға аз болса да Андрей Финонченко бастаған арқаның арландары есепті теңестіріп, кеншілер командасын турнирлік кеседе бір сатыға жоғары көтерді. Сонымен бірге Шахтердің көшбасшысы әрі капитан Андрей Финонченко ел біріншіліктеріндегі 100-ші голын соқты.
Шахтердің бас бапкері Виктор Кумыков бұл айқаста өз командасының жеңіске лайықты болғандығын, кеншілер командасының қауіпті сәттерді көп төндіргенін атап өтті. Ел біріншілігінде қола жүлдені қанжығаларына байлап, келесі жылы Еврокубоктарда бақтарын сынау үшін барлық күштерін салып, ойнайтындықтарын да тілге тиек етті. Басынан белгілі болды ойынның қиын болатындығы. Солай болды да. Бірақ біз бұл айқаста жеңіске жетуге лайықты болдық. Көптеген қауіпті сәттерді төндірдік. Өкінішке қарай жеңіс бізден айналып өтті. Осы кездесуде бір мақтанатынымыз, бір ойыншыға аз болсақ та намысқа тырысып есепті теңестірдік. Ал Владимир Газаев болса, өз футболшыларының ойына, соның ішінде шабуылшыларға көңілі толмайтындығын атап өтті. Комментировать особо все видели. Бұл жерде айтар ештеңе жоқ. Өкінішке орай ойында көп доп соғалмадық, бірақ көптеген гол соғатын мүмкіндіктер болды. Оңтайлы мүмкіндіктерді пайдаланбау қазіргі уақытта біздің басты ауруымызға айналды. Мүмкіндіктердің тең жартысын іске асырсақ, жетіп жатыр. Шахтер командасы келесі кездесуін 20 қыркүйек күні елордалық Астана клубына қарсы өткізеді. Ойын Астана Арена стадионында өтеді. Талғат Қалиұлы, Айдын Жахан, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі айтар өзекті мәселелер осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше ағайын.